Түркістан облысында 3 тоннаға жуық балықты заңсыз аулаған браконьерлер ұсталды. Күдіктілерден жүзу құралдары тыйым салынған қытайлық ауторлар тәркіленген. Табиғат сақшыларының мәліметінше жалпы жыл басынан бері заңсыз балық аулау дерегі бойынша облыста 18 қылмыс тіркеліп, ережені бұзған 457 азамат анықталған. Оларға 7,5 миллион теңгеден астам айыппұл салыныпты. Ал экология министрлігі заңсыз балық аулау деректері жыл өткен сайын артуына байланысты браконьерлерге қатысты айыппұлды 2,5 есе арттыруды ұсынып отыр. 33 экологиялық қылмыс тіркеліп, олардың 15 сотқа жолданған. Оның ішінде заңсыз балық аулау бойынша 18 қылмыс тіркеліп, балық аулау ережесін бұзған 457 азаматқа анықталған.